ақтаулық тұрғын сәбейін дүниеге лотос тәсілімен әкелді ол ай жеткенде перзент қынағы бармай үй жағдайында босанғын. ал нәрестенің тууына медицина маманы емес өзінің танысы көмектесіпті босанудың бұл әдісі бала үшін өте қауіпті деп санайтын дәрігерлер қарсы пікір білдіріп отыр серік иманшаев қатардағы авиа ол өзінің ел қатарлы үйреншікті өмірін бір сәтте өзгертіпті үш баланың әкесі танысын босандырып алған және бізде қолданылмайтын таңсық тәсілмен алдымен ол әдісті терең зерттегенін айтады біраз кітаптақ тарып, фильмдер қараған алғашқы тәжірибе сәтті өтті дейді ана да бала да состояние вообще можно сказать ана мен баланың денсаулығы өте жақсы үшінші күні бала өз бетімен басын көтерді әдетте бір айдан соң ғана көтереді ғой сол күні ақ жан жағына қарай бастады күнделікті хабар алып отырмын дәрігерлер де бақылап отыр бес күннің ішінде дәрігерлер 20 рет тексеріп кеткен мамандар баланың денсаулығы қалыпты деді үйде босанудың өзі көпшілік үшін үрейлі ал серік иманшаев оның үстіне лотос әдісін қолданған яғни нәресте дүниеге келгесін кіндігі түскеннен кейін жолдасынан ажыратылмайды босандырудың бұл әдісі индонезиядағы бали аралында пайда болған оңтүстік шығыс азия елінде сәбиді лотос гүліне кіндікті оның сабағына ал жолдасын тамырға теңейді екен осы әдіспен дүниеге келген сәбидің денсаулығы мықты болады деген түсінік қалыптасқан ал дүниежүзілік денсаулық ұйымының мәлімдеуінше бұл әдіс керісінше бала денсаулығы үшін өте қауіпті бұл пікірді жергілікті мамандар да құптайды в современном мире для того чтобы передать ребенку максимально бір yeah, сағат көлемінде жолдасымен қалдыру пайдалы бұл сәбиді оттегімен нәрлендіріп гемоглобиннің қажетті мөлшерін сақтап анемияның алдын алу үшін көмектеседі қазір перзентханаларда хаттамаға сәйкес белгіленген үш бес минут аздық етеді бір сағаттың ішінде мамандардың бақылауымен осылай жасау мүмкіндігіміз болса жақсы болар еді ал үш күн апта немесе он күн сабида плацентамен қалдыру өте қауіпті это высокий риск заражения бактериальными инфекциями бұл инфекциялық бактериялық ауруларға алып келу мүмкін шындап келгенде бала өлі денеге байланып тұрады плацента санаулы сағаттарда бұзылып кетеді қан арқылы қауіпті инфекциялар балаға жұғып сепсис тудыруы әбден мүмкін статистикаға сүйенсек лотос тәсілімен босану кең таралған индонезияда сәби өлімі 23,5 оннан пайыз бұл өзге елдермен салыстырғанда 2-3 есеге жоғары сондықтан мамандар болашақ аналарды мұндай жалпақ тілмен айтқанда жабайлау тәсілден бастартуға тартуға шақырат. Жансай жансая оразбай айнұр маратқызы айболат ержігіт жаңалықтар